қазақстандық ғалымдар брюссельде еуропалық одақтың зияткерлік меншікті қорғау тәжірибесін игеруде ғылым қорының өкілдері hurisen Еуроп ұлттық үйлестірушілерінің жетінші кездесуіне арнайы қатысып жатыр hurisen europe еуроодақтың ғылым мен инновацияны дамытуға бағытталған бағдарламасы еліміздің осы бағдарламаға белсенді қатысуы ғылыми зерттеулерді инновацияны дамытып халықаралық ұйымдармен ынтымақты арттыруға жол ашады сондай ақ бұл қазақстанның ғылыми экожүйесін жаһандық кеңістікте интеграциялауға отандық зерттеушілердің халықаралық аренадағы рөлін нығайтуға септігін тигізбек казахстана қазақстан мен еуроодақ арасында сирек кездесетін металдарды дамыту өңдеу бойынша келісім бар соған сәйкес қазір бізде сирек кездесетін металдар таза энергия және ауыл шаруашылығы бағыттары бойынша жобаларды жүзеге асыруға дайындық жүруде жалпы бұл бағдарламаға ғалымдардан бөлек бизнес ұйымдар өндірістік ұйымдар да қатыса алады is... қазақстан мен грекия үшін зияткерлік меншік құқығы маңызды жұмыстарымызды патенттерімізді қорғап лицензияны индустриалды елдерге сатып ақшаны қайтарсақ ғалымдарға керемет ынталандыру болар еді осы салада қазақстанмен тәжірибе алмасуға ниеттіміз